Мен байқағаным, мына еуропалық әдебиеттің, еуропалық мәдениеттің ерекшелігі, ол әрқашанда өз өзін сынап отырады, әрқашанда өз өзінің ориентирін, бағыттарын түзеп отырады. Міне осы тұрғыдан мен соңғы жылдары мына Еуропада пайда болған постмодернизм деген бағыттың өкілімін. Бұл бағытта бір ғажап дүние бар, ол деген барлық құбылысқа сол құбылыс деңгейінде келу. Мысалы үшін, бұрынғы батысты біз айыптайтын едік қой, европоцентризм деп, солай деп, тек қана Европаны мойындайды, басқаны мойындамайды деп. Мына постмодернистер кең дүниеге көз ашқан, кең ашқанда, мысалы үшін, олар үшін біздің азиялық мәдениетте қымбат, африкандық мәдениетте қымбат, олар үшін әрбір мәдениеттің өзіндік мазмұны қымбат. Оған өте жатырқап қарады біздің орта. Мен айтайын, мен мына Алия Бөпежанов екеуміз бір сұхбат жүргізгенде бірден үш қарсы мақала шығып, сондай үлкен не болған, дау болған бұған. Сонда бізге сол жанашырлық көрсеткен, кең пейіл көрсеткен кісі Зейнолла Серікқалиев ағамыз болды. Сол кісі мақала жазып, соны қазақ әдебиетінде жариялап, ана біздің оппоненттеріміздің көп шикілігін ашып берді. Сондықтан мен ойлаймын, біздің қазақ ортасы өте резкі, өте былай айқын бөлінетті мына жаңашылдарға және дәстүршілдер. Мен кезінде мына жас жазушы болған кезімде Жазушылар одағының председателі Олжас Сүлейменов болады. Сонда мына Олжасты қазақ орта бұрыннан жек көреді ғой. Сонда әр съезд сайын тек жиналатыны тек Олжасты ортамыз деп жиналады. Басқа шаруа жоқ. Басқа шаруа жоқ, иә. Соған мен қатты жаңағы не қылатын, таңданатын алдымен, сосын жеркенетінмін. Сосын енді ол кезде мына Асқар Сүлейменов ағамыз да тірі болды. Осы Асекеңнің жүріс тұрысы, оның айтқан сөздері, оның көзқарасы, оның әрбір қимылы қарсылық тудыратын Жазушылар одағының ортасында. Өйткені ол кісінің турашылдығын, ол кісінің биік интеллектін оны ешкім онша жақтырмайтын. Ал енді сосын мен ойлаймын, осы 90-шы жылдың ортасынан бір пысықай орта пайда болды да Жазушылар одағында. Тек қана олар сол нені бөлімен болды, сыйлықтарды бөліп алды, басқаны бөлді, беделді бөлді. Сонымен мына әдебиеттегі ситуацияны мүлде құртты деп ойлаймын. Шынымен көп жазушылар бар ғой, енді бағасын әлде де алмай келе жатқан. Мен мысалы үшін уже 10 жыл болды Өтежан Нұрғалиев туралы айтқаныма. Менен басқа адам көрмейтін сияқты мысалы сол кісіні. Оны мен неден айтам? Дос екен, досым екен де рас. Бірақ оны мен өзім парызым санаймын да. Мен сыншымын, мен әдебиетшімін. Сондықтан мен оны айтуым керек. А бірақ енді жалғыз емеспін ғой мен. Басқа да 700 жазушылар одағының мүшесі бар ғой. Олар неге айтпайды? Олар неге жанашылмайды мысалы үшін? Вот, сондықтан мен мысалы үшін сондай нәрсеге бұрыннан қарным ашып жүрген адам, бұл туралы менің пікірім өзгермейді. Мен қазіргі мына жастардың шығармашылығын оқимын кейде. Соның құнарсыздығына қарным ашады мысалы. Сол мен әдебиет көзім 80-ші жылдары келдім. Сол 70-ші, 80-ші жылдардың өзінде өзіндегі әдебиетті алсаңыз, оның бәрі мұқты ақындар. Мысал үшін, сол Мұқағалиді айтпай-ақ қояйық, Жұматайдан бастайық. Жұматай, Мейірхан, Әбубәкір, Гүлнәр. Қандай толқын келді әдебиетке мысал үшін. Оның алдындағы мысал үшін кімдер? Нұрлан Оразалин. Оның алдындағы кім? Жарасқан, Иранғайып аларымыз. Қандай мұқты ақын. Мен сондықтан мен осы нәрсені соңғы буында мысалы тек Маралтайдың творчествосында көремді. Менің соңғы таныған жасым Маралтай. Өйткені одан кейінгі жастардың нелерін алсам, дәл ондай мазмұн таба алмайсың да, дәл сондай мәдениет таба алмайсың, дәл сондай биіктік таба алмайсың. Біздің әдебиетіміз мына жазба әдебиеттен ауыз әдебиетіне айналып бара жатқан сияқты. Міне қауіп осында деп ойлаймын. Өйткені қанша біздің жаңағы ауыз әдебиетін сыйласақ та, дегенмен мына жазба әдебиеттің белгісі бөлек болады. Оның құны да бөлек болады, оның мазмұны да тереңдеу болады.
өйткені ол дейтін бөлектенген кәдімгі маманданған әдебиет болу керек қой. Міне, менімше осы мына профессионализм жоғалтып жатыр да біздің кейінгі буын жастарымыз. Әрбір ұлт бір адамзаттың бір тармағы, тұтас адамзаттың бір тармағы. Осыған талпыну керек. Өйткені шынын айту керек, енді біз көп жылдар бойы жоғалттық енді көп нәрсені. Өйткені мына кеңес заманында ұлттық болмысымызды жоғалттық. Анау жаңағы көшіп қонып жүрген кезде мәдениетке жете алмадық дұрыс енді. Сосын жаңағы тіпте қазір мына ислам насихаттап жатыр, ал соны Абай мысалы үшін сол туралы жазғанда ол соған күліп жазды ғой, біздің жаңағы неміз дейді, жаңағы біздің дінге баруымыз саудагердің тауар жинап келгені сияқты дейді. Тек жаңағы сондай ауырған кезде, қиналған кезде, сондай кезде ғана бара саламыз дейді. Және бәрін сондай формалін жасаймыз да, сол жаңа бір нәрседен міндеттен құтылған болып жүре береміз дейді. Оның өзі нені айтады? Оның өзі айтады, жаңағы біздің сол ұлттық қалпымызды жаңа айтып отырмыз ғой, әлі қалыптастырмағанымызды білдіреді. Бұны былай қарау керек, этнос бар, ұлт бар. Этнос деген кәдімгі өзіңнің жаңағы биологиялық формаң, сол тілің, табиғатың. Ал ұлт болу үшін оған еңбек керек, оған көтерілу керек. Бүкіл адамзат жеткен мәдениетке жету керек, өз мәдениетіңді қайта саралау керек. Міне бізде осындай саналы талпыныстар жоқ та. Вот, сондықтан мен осы мәселеге үлкен өкінішпен қараймын. Өйткені бізде кішкене бір нәрсеге қол жеткізсе, адам сонымен риза болады да жүре береді. А мен кезінде өзім үшін мынандай бір формула жасағам, оны орыс тілінде айтайын. Высокое недостижимо, достижимое невысоко. Мысалы үшін сондай формула болса, онда адам әр қашанда дамуға талпынар еді, әр қашанда өз-өзімен жарысып отыратын еді.